Ағылпа аналары қоғамдық бірлестігі Семей қаласындағы жанұя отбасын қорғау орталығының қолдауымен 2020 жылдың қазан айынан бастап ашылған. Мұнда жалғыз басты және көппалалы аналармен қатар аз қамтылған отбасыларға әлеуметтік құқықтық көмек көрсетіледі. Мы начали работать. Создание самого объединения было 16 июня 2000. Бұл Ағылпа аналар орталығы былтыр қазан айынан бастап жұмыс жасауда. Біз 2 жылдың ішінде қоғамның ең әлсіз топтарының бірі саналатын жас аналармен жұмыс жасап келеміз. Жұмыс барысында көптеген мәселелер кездеседі. Бірі жұмыс таба алмайды, тағы біреуін тұрғын үй мәселесі толғандырады. Кейбір аналар өздерінің жеке кәсіптерін ашқысы келеді. Міне осындай бағытта сол аналармен бірге жұмыс жасаймыз. Тұрмыста теперіш көрген аналарды қолдап қорғау мақсатында Үржар, Зайсан, Аягөз қалаларында да осындай орталықтар ашылған. Жалпы Семей өңірі бойынша Ағылпа аналар орталығында 4000-ға жуық ана қызмет алуда. Солардың бірі 5 бала тәрбиелеп өсіріп отырған Жамал Жолдасова. 5 баланың анасымын, Семей қаласының тұрғыны боламын. 2019 жылы қайтарымсыз грант оқып, бизнес бастау бағдарламасымен Жаноми Э деген машинка алып, сонымен вышивальный машинкамен займасы етемін. Өзіміздің үйренгенімізді қазір осы Семей қаласында жаңадан ашылған центр жанұя орталығында арасында мастер-класс өткізіп үйретіп отырамыз. Осының бәрі тәуелсіздігіміздің арқасы. Сонымен қатар бұл орталықта материалдық көмекпен қатар аналарға психологиялық қолдау да көрсетіледі. Балалар мен ересектерге арналған 2 психолог маман жұмыс істейді. Осының барлығы мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан қамқорлықтың жемісі дейді қоғамдық бірлестік мүшелері. Мақпал Маратқызы, Елжан Мағзымов, Семей телеарнасы. Семейге қарасты бұрынғы Абралы ауданының аумағында 5 ауылдық округ Абралы, Айнабұлақ, Ақбұлақ, Алғабас, Қараөлең бар. 3700-ден астам тұрғыны бар өңірдегі ең үлкен мәселе жолдың нашарлығы болатын. Республикалық маңызы бар Семей Қайнар жолының 12 шақырымнан астам жеріне әуелде 318 миллион теңгеге орташа жөндеу жұмыстары және 100 шақырымға жуық аумағына 254 миллион теңгеге ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді. 2020 жылы жолдың 38 шақырымын жөндеу үшін республикалық бюджеттен 900 миллион теңге бөлінген. Бұрын енді жүре алатын адамдар 5-6 сағат жүретін осы жергілікті жерде күнде жүргендер. Енді сырттан келген адамдар 8-9-10 сағат жүретін. Қазіргі күнде енді 3,5-4 сағаттың мөлшерінде қалаға барып жатырмыз. Жолдың жағдайы күнде жөнделіп келе жатыр, оны айту керек. Біраз жылдар болды, ауылымыз қайтадан көркейіп келе жатыр. Көп кісі көшіп кетіп еді қалаға, жан жаққа. Енді биыл міне осы 2 жыл болды, жолда жасалып, суда жасалып, ауылымыз қала сияқты таза ауызсумен қамтылды. Екінші міне жолымыз да жасалып жатыр. Бұның бәрі парламент мәжілісінің депутаты Нұртай Салихұлының еңбегі. Нұрлы жол және 2020 жылға дейін өңірлерді дамыту бағдарламалары аясында Қайнар ауылына ауыз су тарту жұмыстары қолға алынды. Құны 472 миллион теңгені құрайтын, ұзындығы 30 шақырымнан асатын су құбырлары жүйесін қайта жаңғырту жұмыстары тұрғындардың көңілінен шықты. Парковый зона дейміз. Қазір мысалы 750 мың теңге ақшаға астындағы не нәрсенің енді орны мемлекеттік болуы, соған ситуационный схема, оның ішінде жаңағы полигон бұтау атқот дейміз орынды көрдің. Оның жаңа септик ауылға су кіргендіктен ертең шығыс канализацияның суын төгетін орын белгілеп карта жасатып жатырлар. Мәдениет үйіне гастрольге шығатын 12 орындық газель машинасы болатын. Соңғы жылдары өңірдегі ауылдар ауыз сумен қамтылып жол жөндеу жұмыстары жүйелі жүргізілуде. Тұрғындардың жартысы интернет желісінің тиімділігін көріп отыр. Ауылдың әлеуметтік экономикалық жағдайын жақсарту мақсатында жасалып жатқан жұмыстар алдағы уақытта халықтың тұрақтануына себепші болары анық. Бердібек Қарымбай, Семей телеарнасы. Семей қаласы бойынша 23 егу пункті жұмыс істейді. Соның бірі 7-ші емханада орналасқан. Осы күнге дейін мұнда 550 медицина қызметкері егілді. Ал бүгін Ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлерін иммундау басталды. Емхана Спутник V вакцинасының 625 дозасын алды. У нас здесь организовано два
Бізде екі вакцинация пункты бар. Егер екпе алғандар саны көбейсе, онда біздің бригадалар сол жерге барады. Мысалы, өздігінен қозғала алмайтын немесе қауіпті топқа жататын адамдар. Бізде бір ғана резервтік бригада құрылған, эпидахуал өзгерген кезде де шақыртуға бара алады. Егу пунктінде вакцинацияланғандарды бақылауға арналған аймақ бар, сондай-ақ реанимациялық топ құрылған. Дәргерлердің айтуынша, күш құрылымдарынан басқа вакцинаны қаладағы оқу орындарының қызметкерлері де алады. Сондай-ақ, емханада тіркеуде тұрғандар арасынан вакцина алуға болатын 150 адам анықталды. Дәргерлер екпенің қарсы көрсетілімі бар екенін еске салады. Вакцина 18 жасқа дейінгі адамдарға, жүкті және жүктілікті жоспарлаған әйелдерге, сондай-ақ аллергиялық реакциясы бар адамдарға салынбайды. Біздің ауруханамызда 30 мыңнан артық населениеміз бар. Оның ішінде жаңағы балалардан бастап, жаңа туған, 30 неге шейін, үлкен кісілерге шейін тұр. Қазір соның ішінде өзіміздің мекеме қызметкерлері пока бастап алдық толықтай, өзімізге тіркелген толықтай егілді. Өзім оның ішінде өзімде егілдім. Қазір ешқандай реакция жоқ. Бірінші этапында, екінші этапында жақсы алдым, жақсы өткердім. Спутник В вакцинациясы салынды қазір. Айта кету керек, егілген адамдардың барлығы вакцинацияның ақпараттық базасында тіркеледі. Оның негізінде екпенің электрондық паспорты жасалады. Бұл қызмет мобильді ЕГО қосымшасында қол жетімді. Паспорт үш тілде болады. Онда вакцинаның бірінші компонентін және екіншісін алған күні, сондай-ақ ЕГО алдында тексеру жүргізген дәрігердің деректері көрсетіледі. Бүгін аталған пункте ұлттық қауіпсіздік комитетінің 65 қызметкерін ЕГО жоспарлануда. Ертеңнен бастап вакцинаны полиция басқармасының қызметкерлері алады. Болады. Бақтыгүл Қазес, Сәуле Байғалиева, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Қалалық мәслихаттың кезектен тыс сессиясында экономика және қаржы бөлімінің жетекшісі ағымдағы жылы қала бюджетінің орындалу барысына тоқталды. Роза Құдайбергенқызының айтуынша, биыл тұрғын үй құрылысына жылу қазандықтарын қайта жаңғыртуға азаматтардың жекелеген санаттарына әлеуметті қолдау көрсету мақсатында жергілікті және облыстық бюджеттен 6 миллиардтан астам қаражат қарастырылуда. Оның ішінде азаматтардың жекелеген санаттарын санаторлық курорттық емделуін қамтамасыз етуге 64 миллион 68 мың теңге, азаматтардың жекелеген санаттарына қалалық қоғамдық көлікте таксиден басқа жеңілдікпен тегін жол жүру түрінде әлеуметтік қолдау көрсетуге облыстық бюджеттен 184 миллион 503 мың теңге бөлініп отыр. Сонымен қатар Қайнар ауылында көше жолдарын орташа жөндеуге 103 миллион 271 мың теңге. Тұрғын жылумен қамту объектілерін ағымдағы жөндеуге облыстық бюджет есебінен 900 миллион теңге 166 мың теңге. Және де тұрғын үйлер салуға 4 миллиард 973 миллион 416 мың теңге бөлініп отыр. Бөлім жетекшісі қаладағы жолаушы тасымалын субсидиялауға 500 миллион теңге бөлінгенін атап өтті. Сонымен қатар тұрмыстық қатты қалдықтар үшін жабық алаңдар орнатып, евроконтейнерлер қоюға және Қайнар ауылында дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысын бастауға қосымша қаржы қарастырылатынын жеткізді. Сессияның күн тәртібінде қаралған екінші мәселе ауылдық жерлерге жұмысқа келген жас мамандарды әлеуметтік қолдау шаралары туралы болды. Роза Құдайбергенқызының айтуынша, әр түрлі сала бойынша ауылға жұмысқа барған азаматтар үшін биыл 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшеріндегі көтерме жәрдемақы қарастырылған. Яғни 21-ші жылға 291 мың 700 мың теңге. 1500 айлық есептік көрсеткіштен аспайтын сомаға тұрғын үй сатып алуға немесе салуға бюджеттік кредит түрінде әлеуметтік қолдау шараларының мөлшері айқындалған. Ұсынылған шешім жобасы бойынша биылғы жылғы бюджетте қаражат бекітілген, қосымша қаражат талап етілмейді. Өткен жылы Семей қаласынан 7 маман ауылдық елді мекендерге дипломмен ауылға бағдарламасымен жұмысқа орналасқан. Мәслихат сессиясы барысында айтылғандай, мұндай қолдауды ауылға баруға ниетті кез келген жас маман ала алады. Бердібек Қарымбай, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Семей қаласы еліміздің рухани мәдени орталығы болып саналады. Алайда шаһардың жалпы келбетіне қарап, олай деп айту қиын дейді семейліктер. Қаланың орталық аудандарында қасбеттері ескірген, ал іргелес аумақтары сын көтермейтін жағдайдағы ғимараттар жеткілікті. Бұл да қаланың сұрқын кетіріп ақ тұр дейді тұрғындар. Я учусь в России.
Мен Ресейде оқимын. Онда ескі ғимараттар, тарихи ескерткіштер бар. Яғни олардың тұрғанына 100 жылдан асқан. Олар әдемі қаланы бүлдірмейді. Ал біздің қала тартымды емес. Мүмкін жаңғырту керек шығар. Бізде тарихи ескерткіштер емес, жайғана қараусыз қалған ғимараттар да бар. Мен ойымша ешқандай не жоқ, бәрі жақсы. Единственное, мына музыкальныйдағы ана ветеринарный институт соңғы ғана көркін кетіріп тұр, а басқа жағынан ойлаймын бәрі жақсы. Ешқандай не қиыншылығым жоқ. Мы строим красивые здания. Біз әдемі ғимараттар салып жатырмыз, ал ескі ғимараттарды қалпына келтірмейміз. Жақсарту мен жаңғыртудан гөрі оларды алып тастау оңайырақ сияқты. Сөйлеу және қала құрылысы бөлімінде атап өткендей, әр ғимараттың иесі бар. Негізінен бұл жеке тұлғалар. Иесі ғимараттың қасбетін жаңартуға міндетті деген нақты бап жоқ. Сондықтан жауапты бөлімнің мамандары тек түсіндіру әңгімелерін жүргізумен шектеледі. Заң тек тұрғын үйді жақсартуға негізделеді. Қасбет бойынша біз жыл сайын ғимаратты тиісті қалыпқа келтіру қажеттілігі туралы түсіндіру сипатындағы рейдтер сынды іс-шаралар өткіземіз. Көптеген ғимарат иелері келіскенімен көпшілігі оған қаржыларының жоқтығын айтады. Барлығы қаржыға барып тіреледі. Іргелес аумақтарға келетін болсақ, мұнда ғимараттардың иелері оларды күтіп ұстауға жауапты. Яғни ғимараттың алды таза болуымен қатар азаматтардың қозғалысы үшін де ыңғайлы болуы қажет. Закон о жилищных отношениях за содержание. Тұрғын үй қатынастары туралы заңға сәйкес әр меншік иесі өз ғимаратын күтіп ұстап және басқарумен айналысуы керек. Бұл төменгі үй-жайлардың иелеріне қатысты. Яғни бұл үшін заңды тұлғалардың өздері жауап беруі керек. Себебі тұрғын үй қатынастары туралы заңға сәйкес ғимараттан 5 метр қашықтық олардың меншігі болып саналады. Абаттандыруға олардың өздері жауап берулері керек. Яғни ғимарат иелері әлеуметтік жауапкершілік танытуға тиіс, өйткені олар ғимаратты сатып алғанда олардың сыртқы келбетімен қатар қала тарихын сақтау үшін де жауапты екендіктерін түсінулері қажет. Өйткені жеке меншікке өткен ғимараттардың көпшілігі өткен ғасырда салынған. Айта кетерлігі, қалада қалпына келтіруді қажет ететін құрылымдармен қатар жөндеуді қажет ететін нысандар да бар. Бақытгүл Қазиев, Эльмира Жүрсінбекқызы, Айдос Айтқалиев, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Тіл мамандары көрнек ақпараттардың сауатсыздығын айтып дабыл қаққанымен қате жазылған жарнамалар азаяр емес. Былтырғы жылы 200 нысан тексеріліп, нәтижесінде тіл туралы заң талаптарына сай келмейтін жарнама орналастырған 20 нысан анықталыпты. Бүгінде оның 10-ы ретке келтірілді. Мамандар қате аударылған жарнамалардың алдын алу үшін қарқынды жұмыстар жүргізіліп жатқанын айтуда. Біз шағын және орта бизнес кәсіпкерлеріне түсіндіріп, негізінен біріншіден мемлекеттік тілде жасап, оны барып, егер қажет болған жағдайда орыс тіліне аударған деп дұрыс деп санаймыз. Енді осы бағытта біз көптеген жұмыстар атқарамыз. Осы қаладағы барлық сауда, шағын және орта бизнес өкілді объектілеріне рейдтер, мониторингтер жүргізетін боламыз. Сонымен қатар мемлекеттік мекемелерге, жекеменшік нысандарына тәуелсіз кәсіпорындарға да мониторинг рейдтер жүргізетін боламыз. Жуырда Семейде мемлекеттік тілдегі жарнамалардың дұрыс жазылуын қадағалау мақсатында тіл қорғандары еріктілер тобы құрылды. Оның құрамына болашақ тіл мамандары тартылуда. Алаштың білім ордасының қазақ әдебиетінің мұғалімдігіне оқып жатқан болашақ тіл мамандары тартылып отыр. Себебі екінің бірі оны тексеру үшін өзі де соған қабілетті болу керек. Сондықтан біз осы мақсатта осы мемлекеттік тілді жетік меңгерген тіл мамандарын тартуды жоспарлап, арнайы Алаштың білім ордасынан арнайы еріктілер тобын құрдық. Бүгінгі таңда басқа да жастар егер өзінің қаласындағы мемлекеттік тілдегі жарнамаға қалыс қарамайтын барлық белсенді жастар болса, әрине қатарымызға шақырамыз. Жалпы қаламызда жарнамадағы олқылықтар мен қате аудармалар тұрғындардың тарапынан да жиі сынға ұшырайтын көрінеді. Олардың пікірінше көрнек ақпараттардың сауатсыз қолданылуы қоғамға кері ықпалын тигізеді. Жарнамалар ең алдымен мемлекеттік тілде әрі сауатты жазылуы тиіс дейді семейліктер. Жеріміз Қазақстан жерінде болсақ, еліміз қазақ болсақ, ең алдымен қазақ тілінде бәрі жүру керек деп ойлаймын. Ең алдымен қазақ тілі қасында оның аударым орысша жазыла берсін. Мемлекеттіктің бірінші орында тұрған дұрыс деп ойлаймын. Ең бастысы қазақша жазылу керек деп ойлаймын. Қазіргі бірінші орынға орыс тілі қойылып кеткен сияқты, мемлекеттік тіл қазақ тілі, сондықтан қазір бәріміз қазақша сөйлеуіміз дұрыс деп ойлаймын. Қазақ тілінің жарнамаларда да қазақша жазылған дұрыс деп ойлаймын. Мемлекеттік тіл болғандықтан қазақ тілінде болғаны дұрыс қой. Рекламаның да былай барлығының да қазақ тілінде болғанын қалаймын мен.
Қаладағы жарнамалар мен хабарландыруларда, көрнек ақпараттарда тіл нормалары, стилистикалық ерекшеліктер мен тіл мәдениеті қатаң сақталуы тиіс дейді ұйымдастырушылар. Облыс көлемінде өтіп жатқан сәтті жарнама акциясы жыл бойы жүргізілетін болады. Рүстем Тұрсықбаев, Сұлтанбек Оралбеков, Семей телеарнасы. Россотрудничество мен Росатом мемлекеттік корпорациясының өкілдері сондай Қазақстанның педагогикалық клубының мүшелері Семейге келді. Қала қонақтарының айтуынша олар Абай Құнанбаевтың туған жеріне былтыр келуді жоспарлаған, алайда әлемдік пандемияға байланысты мүмкін болмаған. Сондықтан делегация қаламызға сапарларын алдымен ақының мұражайынан бастады. В самом начале, когда создавался педагогический клуб, педагогикалық клуб құрылған кезде алғашқы сапар міндетті түрде Семей қаласынан басталады деген шешім қабылданды. Оның үстінде бұл өткен жылы ұлы ақын, ойшыл, философ Абай Құнанбайұлының 175 жылдығын бүкіл әлем тойлайтын кез болатын. Өкінішке орай бұл сапар кейінге қалдырылды. Сондықтан біз тамаша қалаға жеткенімізге қуаныштымыз. Жаңартылған Абай мұражайында болған қонақтар таңданыстарын жасырмады. Мәдениет саласында табысты іске асырылып жатқан заманауи цифрлық технологиялар келушілерді бей жай қалдырмады. Педагогтар мұражайдың қызметін жоғары бағалады. Вот то, что я увидела, я просто в восторге. Мен көргендерімен керемет әсер алдым, өте қатты қуандым. Өйткені шынымды айтсам, мен Абайдың жеке заттары ғана емес, сонымен бірге жан-жақты жабдықталған керемет мұражай бар екенін білмедім. Маған барлығы ұнады, тамаша ойластырылған, Абай оқыған кітаптарды алып көруге болады. Сондай қонақтардың сапары Федор Михайлович Достоевскийдің 200 жылдығына да байланысты болды. Семей қаласы жазушының өмірінде ерекше орын алады. Мұнда ол жер аударылып келді. Ал жазушы тұрған үй қазір мұражайға айналған. Қонақтар мұражайға Федор Достоевский атындағы Санкт-Петербург мұражайы тапсырған эпизодтар атты көшпелі экспозицияны ұсынды. Материал этой выставки мы можем использовать на различных выездах. Біз көрме материалдарын әртүрлі көшпелі іс-шараларда пайдаланатын боламыз. Яғни мұнда жазушы өмірінің барлық кезеңдері бар, және олар мына планшеттерде қайталанады. Бұл біз үшін өте қызықты әрі маңызды. Бұл көрме қандайда бір іс-шараларға қатысады, қалада қандайда бір шара өтеді делік. Біз оны сол жерде көрсетіп, Федор Михайлович Достоевскийдің өмірі туралы қысқаша айтып бере аламыз. Делегация мүшелері заманауи экспозициялармен қатар жазушы елінің тарихынан сыр шертетін жәдігерлер қойылған мұражаймен танысты. Айта кетейік, мұнда тарихи құжаттар, сирек кездесетін кітаптар мен Федор Достоевский қолданған заттар жинақталған. Когда приехал с целью побывать. Мен Абайдың отанын көріп, Федор Михайлович Достоевскийдің мұражайымен танысу мақсатында осында келдім. Өте керемет әсер алдым. Барлығымыз Федор Михайлович Достоевскийдің шығармаларын мектепте оқыдық, бірақ оның мұражайына барып, өмірі мен шығармашылық тарихын тыңдағанда ерекше әсер алдым. Мұнда келгеніме өкінбеймін. Бұған қоса онлайн форматта Қазақстандық педагогикалық клубтың халықаралық отырысы өтті. Содан кейін делегация мүшелері Достоевский болған жерлерге жаяу экскурсия ұйымдастырып, қаладағы тарихи көшелермен жүріп өтті. Бақытгүл Қазес, Эльмира Жүрсінбекқызы, Қайрат Қожахметов, Семей телеарнасы. Кикбоксингтен ел біріншілігіне 200-ге жуық спортшы қатысты. Ақшын корпорациясының президенті, Шығыс Қазақстан облысының кикбоксинг пен тай бокс федерациясының құрметті президенті, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген спорт қайраткері Марат Құрманбайдың атап өткеніндей, кикбоксинг спорты Семей өңірінде қарқынды дамып келеді. Ел көлемінде Семей қаласы үздіктер көшін бастап тұрғандықтан, бұл спорт түріне жан-жақты қолдау көрсету маңызды. Бүгінгі күнде қазақ балалары, спортшылар бүкіл әлемде 3-ші орында саналады. Сондықтан бізде ойымыз осы қазақтың жігіттері әр қарай біздің қазақ елін көк байрағын әнін орындата берсе бүкіл әлемде. Алда қойған мақсатымыз сол. Спорттық шараның өтуіне Қазақстанның жекпе-жек өнері қауымдастығы да қолдау көрсетті. Оның құрамында олимпиадалық емес 25 спорт федерациясы бар. Басты мақсат қазақстандық спорттың халықаралық аренадағы беделін көтеру. Бұл жауынгерлік өнер ассоциациясының негізгі мақсаты да сол. Ең мықтылар жаңдегі шығу керек Қазақстан атынан. Және де біздің қазір мынау кикбоксинг федерациясы істеп отқан алға қойған мақсаттары да сол қазіргі. Чемпионаттың қорытындысы бойынша Қазақстан құрамасына енетін үздік спортшылар іріктелді. Олар қараша айында өтетін әлем чемпионатында еліміздің намысын қорғайтын болады. Бердібек Қарымбай, Бақытгүл Қазез, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.